Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын мына суреттерге қарайық. Суретте не бейнеленген? Дұрыс балалар, суретте роботтар бейнеленген екен, иә? Енді сіздер білдіңіздер ме, роботтар адамдардың жасайтын дүниелерін бұлжытпай орындай алады. Знали ли вы, ребята, что роботы умеют делать все работы, которые делаем мы, то есть люди? Яғни олар үй жинай алады, тамақ пісіре алады, гүлге су құя алады, адамдарға көмектесе алады. Сондықтан бүгінгі сабағымыздың тақырыбы көмекші робот деп аталады. Ребята, тема сегодняшнего урока называется «Робот-помощник». Мақсаты болжау әдісін пайдаланып мәтінді оқу, өзгені және өзіңді сипаттауды үйрену. Келесі мына суреттерге мұқият қараймыз. Осы суреттер бойынша диалог құрастырайық. Әкесі үйіне робот машина алып келеді. Сенің атың кім? Деп сұрады Айгүл. Менің атым Роба. Танысқаныма қуаныштымын. Ал мынау менің ағам Самат. Біздің отбасымызға қош келдің, деді Самат. Танысып қояйық, Роба. Менің атым Сәуле, деді анасы. Диалог түсінікті деп ойлаймын. Теперь самостоятельно еще раз прочитайте диалог. Келесі екінші тапсырма 66 бет. Бұл жерде сөйлемдерді толықтыру керек. В этом задании вам нужно будет дополнить предложение по образцу. Мысалы, бірінші, робот ағаштан бұйым жасай алады. Демек, ол шебер. Робот умеет делать изделия из дерева, значит, он мастер. Келесі, робот тоңазытқышты көтере алады. Робот может поднять холодильник, значит, он, выбираете одно из этих слов. Робот тамақ пісіре алады. Демек, ол, робот может готовить еду, значит, он. Және төртінші, робот футбол ойнай алады. Демек, ол, робот может играть в футбол, значит, он. Дополняйте слова. Слова берете вот из этих квадратов: шебер, шапшаң, күшті. Это задание письменное, выполняем в тетради. Келесі грамматика. Есте сақтайық. На том уроке мы с вами проходили личное окончание казахского языка. Сегодня мы остановимся именно на первом и в третьем лице. Если мен, то мы знаем, что окончание мын-мын, бын-бын, пын-пын. Да? Мын-мын мы прибавляем, если слова заканчиваются на а, у и краткий р, м, н, н. Бын-бын прибавляется, если слова заканчиваются на з, ж. И пын-пын мы добавляем, если слова заканчиваются на буквы в, б, г, д, п, с, т, п, с, ш, к, қ, ц, ч, х. А в третьем лице никаких окончаний нету. Мысалы, мен анамын, мен жұлдызбын, мен роботпын. В третьем лице эти слова будут ол ана, ол жұлдыз, ол робот. Запомнили, ребята? Теперь төртінші тапсырма, үлгі бойынша сөйлем құрап жаз. Вам нужно будет по этому образцу составить предложение по картинке. Мысалы, в первой картинке мен еңбек қормын, ал сен жалқаусың. Это значит, я трудолюбивый, а ты лентяй. Обратите внимание на окончание.
Екінші, мен көріктімін, ал сен көріксізсің. То есть я красивая, а ты нет, некрасивая. Тоже обратите внимание на окончание. Вот такие предложения вы должны будете составить с остальными картинками. Это задание идет как домашняя работа, нужно будет выполнить письменно. Енді сабағымыз аяқталды, сау болыңыз.